Ой Алла, ой Алла. Жігіттің бақыты әйелі және көршісі деген. Әйелің жақсы болса бақыт емес пе? Біздің әйел әйел емес, крокодил сияқты. Ойпырма, енеміз бір әулие болатын шығар. Қызының атын Бердігүл қойыпты ғой. Бере береді. Мә, кім келіп сұраса да дүниені, мә, оң сол шаша береді. Кім әкеліп жатыр, кім тауып жатыр, онымен ісі жоқ. Мына көршіден пәле қалды. Мына бір көршінің бір жалмауыз қызы бар, жалмаңда. Таң атпай келіп тұрады. Апам айтады, бүй дейді. Апам айтады, сүй дейді, берсін дейді. Жоқ десең тыңдамай, келеді де тұрады. Және алмай кетпейді ғой олар. Ай, Бердігүл, міне, біздің үйдегі жеңгелерің ғой, тасып жүр. Ей, не тасып жүрсің? О, бейбақ, бейбақ, қайтейін. Ойбай, ойбай, не айтайын. Тасығасы не болсын. Ай, Бердігүл, мында. Ойбай, табуреткені қайда баратсың, ай? Ай, қонақ келеді ғой келесі аптада. Осы көрген күнім. Бердігүл, мында кел, мында кел. Мында кел дедім ғой. Ойбай, ай, ойбай, ойбай, қайдан алдым осы әйелге? Беріңе шай, бер. Ей, қайт кейін. Тормозыңа май құй онда. Ұстамасын. Не жүгіріп жүрсің? Жинап атқан жоқпын ба? Ай, ана шашыңды тарасайшы. Сығанның атын ұқсамай. Әдемі ғой. Мына көйлекті киесің бе? Неге кимеймін мен? Ана Сәрсенбай сұрап жатыр еді. Ай, мынау Сәрсенбай емес, ай. Ай, мынау менің қонаққа киетін көйлегім ғой. Қара көйлегім бар емес пе ана? Гороховый көйлегім бар, домалақ, домалақ. Әй, аузың жап. Әлгі ана сұрамшақ қызы бар, кім еді анау, көршің бар еді ғой. Сол көшіп келіпті біздің артына. Қай көрші? Ей, әлгі аты кім еді анау, бір ғана қызы бар анау келеді де тұрады, таң атпай. Тыныштық па? Иә, тыныштығын келген екен. Қасқа бізді қалай тауып алған ол? Білмеймін оны, қалай тапқан. Бар да жүгіріп бар да есік кілттеп тастады. Қой тал түсте есік тіліп алып ұят емес пе құрсын? Әй, мен саған есік жауып алып бірдеңе жасайын деп тұрған жоқпын. Есіктің замогы жоқ, барып Сәрсенбайға беріп жібердім. Не қыл дейді мынау? Бар да есікті тіресең де бірдеңе қылып жабып тасташы бір. Бар да есік жауып таста. Қазір келсе, мынау келе жатыр уже сен жапқанша. Сәлем аға. Апа сәлем бер. Бақытты бол айналайын, амансың ба? Сендер біздерге айтпай көшіп кеткендерің не қасқа? Не көшіп кетесіңдер, бізге айтпайсыңдар ма? Көшпей не? Енді ағаң ғой енді. Біздер деген сендерді іздедік қой. Бармасың бауырым деген передачаға хат жаздық, жыладық, суреттерін көрсеттік. Хабарға ма? Иә. Қасқа сендер. Күшті передача екен, тауып берді сендерді. Ойбай. Жаңа ғана көшіп келе жатыр, шкафтарды түсіріп жатыр папам. Қайда барсаң да қалай амансыңдар ма әйтеуір? Аманбыз. Сәлем бер. Бақытты бол айналайын. Иә. А, айтпақшы деген, апам айтады, не дейді анам? Не берсін дейді апам? Апам айтады, не дейді анам? Айта ғой, айта ғой. Бірдеңе берсін дейді апам. Не берсін? Не берсін дейді, қазір айтамын. Не берсін? Бірдеңе берсін дейді. Не бірдеңе? Қазір бірдеме айтамын. Бірдеңе бар ма осы арада беру? А, щетка берсін дейді, щетка, щетка. Қандай щетка? Ұяқтайтын ба? Аяқ щеткелейтін бе? Енді қандай? Тіс жуатын. Ай, Бердігүл. Ай, айналайын. Тіс жуатын щетка адам басында бір-бірден болады. Білем, білем, білем. Мынау менің щеткам ғой. Қасқа, ойбай. Өліп баратсың ғой. Ай, мынандай щетканы бір-бірден сатып аласыңдар. Білем, мектепте үйретті. Адам басына бір-бірден болу керек. Адам басында Гигиена бір-бірден сақтау керек деп үйретті. О, иә. Бір-бірден сатып аласыңдар. Содан кейін барып тістеріңді жуасыңдар. Жуып болғасын әкеліп береміз ғой, не өліп бара жатсың бір щеткеге ғой. Көргенсіз ғана. Әй, щеткаңды неге бересің? Ей, берсем өзім щеткам ғой құрсын. Ай, ауру жұғады ғой. Жұқса маған жұғады ғой. Сенен маған жұғады сосын. Қойшы. Бір жуғасын әкеліп береді ғой. Ай, жоқ деп неге айтпайсың? Жоқ деп. Бар нәрсені қалай жоқ Ай, дейсің? жоқ деп айтсаң, үш ағарып тұрады өзі. Жуоққа. Бақытты бол. Тағы кел. Сәлем бер, аға. Көп жаса. Апа, сәлем бер. Бақытты бол. Ай, айналайын. Сен кірген шыққан сайын сәлем неге бересің? Сәлемнің артығы бар ма не? Апа айтады, барған сайын сәлем бер дейді, әйтпесе сұраған затыңды бермей қоюы мүмкін Қой, дейді. берем ғой құрсын. Сәлем бер. Бақытты бол. Аман Апа тұрсын. айтады, не дейді? Иә. Апа айтады, бірдеңе берсін дейді. Не Не берсін бірдеңе? дейді? Апа айтады, не берсін дейді анам. Не берсін дейді? Не берсін дейді, қазір айтамын. Жырымды келтірмей айт енді. Ей, құрсын. А, сағат неше болды дейді. Не дейді? Сағат неше болды дейсің? Сағаттарың да жоқ па енді? Сағат 5:30 болды. 5:30 ма, точно ма? Точно. Өзі батарейкасы жүретін Ай, сағат бар, бар. Кетші, кетші, бар. 5:30 болды деді, болды. Тұр орныңа. Ай, неге сен сағат жоқ деп айтпайсың? Ай, бұзылып қалды деп айтсайшы. Мен Бұзылып ілулі тұрған жоқпын. Ай, мен саған айтқан жоқпын ба? Үш ағарып тұрады өзі, жоқ деген сөз. Ж, О, Қ, жоқ. Жоқ деп айтшы, жылап. Мә, бар дегенде шарт тұрады. Б, А, Р. Ай, сен барда не жұмысың бар, жоқ деп айт. Ж, О, Қ, жоқ. Жоқ деп айтшы. Жоқ деп айт. Жоқ де. Жоқ. Ей, сен бар деп тұрсың ғой. Жоқ де. Жоқ. Айт. Айт. Жоқ. Ей, сен жоқ деп айт. Сосын басың шайқа былай. Ойбай. Былай. Ей, не болып қалды? Бармаса пәлесіне қаласың. Аманшылық па түгел? Не болды? Не болды? Үрсеш. Не болды? Не дейді? Ауа. Не? Ауа. Не қыл дейді? Ауа жетпей жатыр мама. Ай, не болды? Айтшы. Үрсеш. А? Ай, Бердігүл! Қайт дейін. Ей, ауырып жатыр дейді, ауырып жатыр. Өле қалсын. Кетай құра. Өледі болды, ауырып жатыр дейді. Ей, сен өзімізге жетпей жатқан ауаны неге бересің? Жоқ деп неге айтпайсың сен? Өліп қалатын Жоқ болды. Деп айт дедім ғой мен саған. Жоқ деген үш ағарып тұрады дедім ғой. Көрші өліп қалатын Жоқ болды. Деп. Не? Мына ұрлыққа көшкен. Ойбай ай, ойбай. Ой, өлтіретін болдың ау сен мені. Ойбай ай, өлтірем сені. Ойбай ай, ойбай ай. Өлтіретін болды ау. Бердігүл, жаныңның барында мұнараға кел. Үш санаймын. 0, 0,5. 1, 1,5. 2, 2,5. 3, 3, 3, 3. Бұдан кейін 4 санашы, үлгере алмаймын құрсын. Алысқа кетіп қалып жүрмін. Әй, сен жоқ деп айтсайшы, мені өлтіресің ғой. Осы көршіде не рахат көрдің? Көреміз ғой енді рахат. Байының сыйқы анау, көмірімізді ұрлап жағады. Әйелінің сыйқы мынау, қызын жіберіп, бермейтін затқа дейін алып кетеді. Ха? Неге жоқ деп айтпайсың? Осылардан не рахат, мынау тағы келе жатыр. Шайқа басыңда! Жоқ айналайын. Сәлем бер. Апа, сәлем бер. Бақытты бол айналайын. Шайқа! Жоқ айналайын. Бар деп тұр қапым. Ештеңе қалған жоқ. Шкаф бар ана, көне шкаф. Әй! Шкафты ертең аламыз. Апа айтады, не берсін дейді анам? Не берсін дейді? Апа айтады, бірдеңе берсін дейді анам. Не Не берсін дейді? Не берсін? А, апам деген сиыр сауып жатыр ғой. Иә? Апам деген сиыр сауып жатыр, сол сиыр сауғызбай жатыр. Қой, өзім сауып беремін ғой, құрсын барам. Әй, қайт, әй! Аяғың сыңғыр. Апам деген сиыр сауып жатқан жоқ па не? Алия! Не, сол сиыр сауғызбай жатқан жоқ па не? Ай, сауғызбаса не, мен сиыр болайын ба енді? Соған бұқа берсін дейді. Не дейді? Қасқа. Не дейді? Бұқа. Әй, осы үйде менен басқа бұқа бар ма? Сіз емес, бұқа беріп. Қой, қайдан болсын құрсын. Әй, айналай. Ана өкеннің үйінде қара бұқа бар, өкеннің үйінде. Кімнің? Тұр орныңа. Бар, бұқаны өрістен іздейсің, бар. Байқа, иті бар, қауып алмаса, қорасында байлау. Әй, тұр, әй, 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 тұр мында. Сен жұрттың бұқасын түгендейтін болдың ау сен. Кімнің үйінде қандай нәрсе бар, бәрін білесің, а? Кімнің үйінде бұқа барын білесің, а? Бұқаның астында қарғыл. Жоқ деп неге айтпайсың? Мені өлтіретін болдың ғой сен. Ойбай, ай, ойбай. Мынау тағы келе жатыр. Сәлем бер, аға. Бақытты бол айналайын. Апа, сәлем бер. Көп жаса. Апа айтады, не дейді? Не дейді? Апа айтады, бүй дейді. Не берсін дейді? Апа айтады, не берсін дейді. Бірдеңе берсін дейді, қазір айтамын. Не берсін? А, не? Не? А, папам деген командировкаға кетейін деп жатыр ғой біздің А, папам. кете берсін. Біздің папам командировкаға кетейін деп киініп жатса, носки жыртық. Иә? Соған киіп барып келуге прокатқа носки берсін дейді. Айналай. Мына апаң екеуміз бір носкиді алма кезек киіп жүрміз. Носки жоқ. Енді ана папасы үшеуміз алма кезек киік та? Иә. Жоқ. Апам айтады берсін дейді. Жоқ деп тұрмын. Апам айтады берсін. Ай, саған қазақша айтып тұрмын, жоқ деп тұрмын. Апам айтады берсін дейді. Жоқ деймін. Апам айтады берсін дейді. Ай, жоқ деп тұрмын ғой. Сонда не? Папам не сендер кесірлерде жұмыста қалу керек па сонда? Қой, берем ғой, құрсын, берем ғой. Алған жолым бөгеп. Ту, мына енді, ай, ойбай, ай. Төбе беретін зат екенін біліп тұрмын ғой. Төбе бересіңдер. Мына иісі жоқ па? Былтыр болған жоқ еді, иісі білмеймін. Былтыр? Жыздық емес па? Дұрыс носкилерін беріңдер, беретін болсаңдар. Ай, ұнамаса тастап әкел бер. Тастап кет бер мына қарай. Ай, носкиіңді неге бересің сен? Үй жылы ғой құрсын. Ай, қыс келе жатыр ғой, қыс келе жатыр ғой. Ана. Мына қыз енді келсе сабаймын мен. Ой, құрсын, біреудің мұрасын өлтіріп алармыз құрсын. Сабақ. Енді өзі келе жатыр екен. Иә, апаң не айтты, айта бер. Сен бер, а? Иә. Апа, сен бер. Иә, апаң не айтады? Апаң айтады не дейді? Ана. Апаң айтады не дейді? Шық кет. Шайымызды ішіп едің ғой. Адам құсап шайымызды ішейік. Шық деймін мына үйден. Болды енді құрсын. Шық дедім ғой мен саған. Ара түспесең. Болды, болды. Таяқ жейсің ортада бостан босқа. Өзің таяқ жейсің енді. Шық былай. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Болды. Күтті. Адам нервісі тие берме енді. Күтті жоқ өзі. Әйелді. Ойбай, ойнағанға қара бұны. Әйелінен қорқады өзі. Айта ғой. Апаң не берсін дейді. Апаң не дейді? Апаң не берсін дейді? А? Не берсін дейді? Айта ғой. Ай, айт, не берсін дейді? Ұмытып қалдың да не? Ай, ұмытсаң бар да апаңнан сұрап кел. Сұрап келемін, не? Бар, бар, сұрап сұрап. келемін. Бар. Мынау жылан сияқты шағып алайын деп тұр, ай. Ай, жоқ деп айтпайсың ба? Мен бар нәрсені үйреткен жоқпын ба? Жоқ де. Бар болса да жоқ де. Не сұраса да жоқ деп айт деген жоқ. Сол кезде біз ұтамыз. Жоқ. Сен бер. Апа, сен бер. Көп жаса. Апам айтпайды ана. Папам айтады. Папа? Енді папасы шыққан ба? Енді түске дейін апасы, түстен кейін папасы, түнде әжесі бәрі сұрайды ғой енді жабылып. Паптым. Папаң не берсін дейді? Папам айтады ана, не берсін дейді. Не берсін? Не берсін? Андай не берсін дейді. Бірдеңе берсін дейді қазір. Не берсін? Сағат па? А, Бердігүл апайды бір сағатқа бере тұрсын дейді. Қасқа. Тағы да міне. Әкеліп тастаймыз. Барам да келем ғой. Күнде барып жүрмін ғой. Кетпеші, кетпеші. Барам да келем ғой. Бір сағат қой. Жүрегім. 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 Жүрегім мына жақта ғой міне. Келем ғой, барам да келем. Сен Көршіден еді ғой. Ай, Бердігүл. Келем, келем. Ай. Ойбай, ай. Ойбай, ай, ойбай. Ойбай, ай, ойбай. Тым қалдырмады ау мынау, көшу керек шығар енді. Тағы келдің бе? Сен бер. Папам Иә. айтады ана, папам айтады. Жем бермей ақ қойсын дейді папам. Папам айтады ана, сізге өлсе дейді. Ө?